велосипедпен бес мың шақырым отандасымыз дәмір көшеев екі айда қос дөңгелекті көлігімен төрт мемлекетті артқа тастады Әуіз қой велошабандоз саяқатты мысыр жерінен бастап сауд арабиясымен қатарға соғып біркен араб әмірліктеріне жеткен бұл дәмірдің алғашқы саях... саяхаты емес бұған дейін ол қазақстанды жаяу оңтүстік корея мен түркияны велосипедпен бірнеше рет аралаған ұзақ жолды еңсеріп абу дабиге жеткен велосаяхатшыны еліміздің біріккен араб әмірліктеріндегі елшісі мадияр меңілбеков ерекше ықылас білдіре күтіп алды бұл саяхат жай ғана елді аралап саяхат құру емес мақсаты нақты миссиясы бар жол сапар сондықтан елші мырза әмірліктегі әріптестеріне отандасымыздың жасаған жорықтарын таныстырып қолдау білдірді 27-ші ақпан күні шарме шейхтан басталған жол египеттің астанасы каирге жеткізді одан соң александрия мен порт саид қалаларына барған египет сапарында діттегені Султан бейбарыстың 800 жүз жылдығына орай мысырды бейлеген қазақтың даңқын көтеру есімін ұлықтау египет елі сұлтан бейбарысты құрметтейді елден шығарда оның атындағы мешітке баруды мақсат еттік одан кейін каирде ұлы абайға орнатылған ескерткішті өз көзімізбен көргіміз келді алматыдан эль шейхқа ұшып жеттік одан әрі каирға велосипедпен жетіп алдық тарихшылармен сөйлестік олар сұлтан бейбарыстың мысыр еліне қазақтың киіз үйін тіккен осылайша өзі туған даланың құндылықтарын ұстаным ете отырып мысыр жерінде көтере білген тұлға ретінде танып отыр дамир көшеев бұл жолға велосапарды досы оралхан тымбаевпен бірге бастапты екі отандасымыз египетті асып кейін наурыз айында сауд арабиясына барған. Yes, yes, Бұл жолы велосапардағы маршрут әррияд медина джидда мекке және тағы да әррияд қаласы қасиетті мекке қаласындағы аль харам мешітін аралаған одан әрі жолға дамир көшеев өзі ғана аттанды Қатар мемлекетіне барып доха қаласы аумағын жүріп өткен араға күндер салып екі дөңгелекті темір тұлпармен араб әмірліктеріне жетті таяу шығысқа жасаған алғашқы веложорық саяхатшы күннің қатты болуы әсер еткенін айтады бірақ кедергі емес оның жоспары бойынша келесі локация дубай қаласы в қазақстанда ұзақ қашықтық болғанымен табиғат әлде қайда жұмсақ сосын бізде ауылдар бар жолайды аз кем демалып сая табуға болады мұнда трасса бойында орналасқан ауылдар жоқ бірақ жол инфрақұрылым жағдайы өте жақсы және халқы тым қонақжай мейірімді адамдар жолаушы екенімді көріп аялдап амандасып ас беріп су әкеп беріп жатты жоғары адами қасиеттер мен құндылықтары арқылы көтеріп жіберді тіпті жолдың қиындығын ұмытып кеттім араб әлемі көркем соған көз жеткіздім жолаушымен танысып мән жайды біліскенде дамир көшеев өз отанын мақтанышпен таныстыратынын бізге ол ерекше күймен әңгімелеп берді отанға деген құрметі оның арманы нағыз саяхатшынікі жер шарын айналу әлем көру бебігүл нысанбаева хабар 24.